концерт өткен Астрахан мемлекеттік опера және балет театры тек Ресейде ғана емес, дүниежүзінде танымал өнер ордасының бірі. Сахна шымылдығын түрген Дина Нұрпейісова атындағы ұлттық аспаптар оркестрінің өнеріне астрахандықтар зор қошамет білдірді. Біздің осы оркестрінде алдымыздағы жылдары келіп қоятын өзіміздің жоспарымыз бар. Сонымен бірге осы Астраханның артистері бізге келіп концерт қойып жүр. Елшілік ұйымдастырған концерттік бағдарлама бойынша еліміздің өнер майталмандары Тұңғышбай Жаманқұлов, Астана опера театрының солисі Салтанат Ахметова мен өзге де қазақ эстрадасының жұлдыздары бар өнерін ортаға салып, Ресейде тұрып жатқан қандастарымыздың алғысына бөленді. Елімізді аңсаған, көптен күткен күмбірлі күймен тамаша концерт болып өтті. 150 мыңдай Еділ бойында тұратын қазақ халқы, жалпы Ресей халқы осындай Қазақстан мен Ресейдің достығына куә болып отыр. Бүгін біз тағы бір мәрте қазақ өнерінің бай мұрасымен таныстық. Қазақ күйлері өзінің өршілдігімен жанға шабыт береді. Ежелден көршілігі бұзылмаған екі ел арасында достық қарым-қатынасты насихаттауда осындай саналуан шаралар өткізіліп келеді. Тіпті Еуразиялық экономикалық одақ құрылғалы әріптестік байланыс жаңа белеске көтерілді. Бүгінде Астрахан облысында 20-ға тарта компания қазақстандық инвестициямен жұмыс істейді. Бұл үрдіс мәдени рухани бағытта да жолға қойыла бастады. Арыстанбек Кенжазылхан Уахитов, Ресей Федерациясы, Астрахан облысынан.